Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер, каналымызға қош келдіңіздер. Әлемде және де Қазақстанда болып жатқан жаңалықтарды алғашқылар қатарында біле отырғыңыз келсе, арнадағы подписация және де лайк түймелерін баса кетуді ұмытпаңыз. Лайк түймесін басқан қолдарыңызды ерт көрмесін, ал ендеше бастадым. Синоптиктердің болжамы бойынша Ақмола облысының батысында, орталығында, шығысында жаңбыр, күндізі бұршақ жауып, дауыл тұрады, найзағай ойнайды. Қызылорда облысының оңтүстігінде, орталығында нөсер жаңбыр жауады, түнде облысының солтүстігінде, оңтүстігінде, орталығында найзағай ойнайды. Күндізі облысының оңтүстігінде орталығында найзағай дауыл болады. Жамбыл облысының таулы аудандарында нөсер жаңбыр жауады, облысының солтүстігінде шығысында оңтүстігінде таулы аудандарында найзағай бұршақ дауыл болады. Ақтөбе облысының шығысында нөсер жаңбыр жауады, түнде облысының солтүстік шығысында найзағай ойнайды, күндізі облысының солтүстігінде шығысында найзағай ойнап бұршақ жауады деп болжанып отыр. Солтүстік Қазақстан облысының оңтүстігінде батысында нөсер жаңбыр жауады, облысының солтүстігінде батысында оңтүстігінде найзағай ойнап бұршақ жауады, дауыл тұрады. Алматы облысының оңтүстігінде таулы аудандарында кей уақытта нөсер жаңбыр жауады, облысының солтүстігінде оңтүстігінде даулы аудандарында кейбір уақыттарда найзағай бұршақ дауыл болады. Алматының кей уақытта найзағай ойнайды, оңтүстік батысында жел соғады, найзағай кезінде екпіні 15 метр секундты құрайды. Атырау облысының оңтүстігінде шығысында найзағай ойнайды, солтүстіктен жел соғады, түнде облысының оңтүстігінде шығысында екпіні 15-20 метр секунд. Жетісу облысының таулы аудандарының кейбір уақыттарда нөсер жаңбыр жауады, облыстың батысында оңтүстігінде орталығында таулы аудандарында найзағай бұршақ дауыл болады. Қостанай облысының батысында солтүстігіне шығысында нөсер жаңбыр жауады. Найзағай ойнайды. Ұлытау облысының шығысында нөсер жаңбыр бұршақ дауыл болады. Қарағанды облысының солтүстік шығысында қатты жаңбыр бұршақ дауыл болады. Түнде облысының батысында, солтүстігіне шығысында күндіз басым бөлігінде найзағай ойнайды, шығыстан оңтүстік шығыстан жел соғады. Күндіз облысының батысында, солтүстігінде оңтүстігінің екпіні 15-20 метр секунд құрайды. Бізді тамашалауды жалғастырыңыздар және де сау саламатта болыңыздар.